Şiil Ауданы жаңа Турмыс ауылдық округіне қарасты Байсын ауылында жаңа мектеп пайдалануға берілді. Білім ошағының ашылу салтанатына облыс әкімі қатысып, халықтың қуанышына ортақтасты. Байсын аудан орталығына жақын орналасқан елді мекен. Соған қарамастан осыған дейін ауыл балалары талапқа сай келмейтін ескі мектепте оқып келді. Енді міне 250 орындық жаңа ғимаратта білім алмақ. Қазіргі таңда республикалық бюджеттен, жергілікті бюджеттен тиісті қаражаттар бөлініп, биылдың өзінде 5 жаңа мектеп ел игілігіне пайдалануға берілуде. Бүгін міне соның бірі Шиелі ауданында ел игілігіне пайдалануға берілгелі тұр. Бұл да сапалы, ең соңғы құрал-жабдықтармен жабдықталған жаңа білім ордаларының бірі болып, ел игілігіне балдарымыздың білім алуына жұмыс жасайтын болады. Еліміздегі білім саласы назардан тыс қалған емес. Биылдың өзінде облыс бойынша ауқымды жобалар жүзеге асырылып жатыр, деді Нұрлыбек Нәлібаев өз сөзінде. Мемлекет басшысының бастамасымен ұлттық жоба аясында құны 98 миллиард теңгені құрайтын 21 жайлы мектептің құрылысы өңірімізде салынуда. Қазіргі таңда оның құрылысы басталды, келесі жылы ел игілігіне пайдалануға беріледі. Жақын күндері тағы да 11 жайлы мектептің құрылысы басталып, бұл 25-ші жылы ел игілігіне пайдалануға берілетін болады. Бұнда 12 мыңнан астам балдарымыз білім алатын болады. Мектеп құрылысын Авангард жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізді. Мектеп құрылысы өткен жылы шілде айында басталып, бюджеттен жалпы 853 миллион қаражат бөлінді. Заманауи талаптарға сай салынған мультимедиалық кабинеттер, лингафон кабинеттері, спорт залы бар, асханасы бар, барлығы балаларға қолайлы. Мына біздің ауылда мектеп салынып, біздің балдарымыз қуаныш ішінде оқып жатыр. Рахмет бәріне де. Ішін арада көрдім, бәрі бар. Бұның бәрі президенттің қолдауымен болып жатқан тірлік. Өркениеттің өлшемі де мемлекеттің келешегі де қоғамдағы білім деңгейіне тәуелді. Жаңа мектепке кірген оқушылардың білімге деген ынта құлшынысы арта түскендей. Дәулет Сағит, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.